Тәуелсіздік күні қарсаңында бақытты отбасы және нұрлы жер бағдарламасы аясында 10 ақтөбелік отбасына жаңа пәтер кілті табысталды. Мәдениет үйінде өткен салтанатты шарада қала әкімі Мавр Абдуллин мерекемен құттықтап бір топ қала тұрғынын марапаттады. Мемлекет басшымыздың алдымызға қойған үлкен міндеттер мен мақсаттары барлығымыз бірігіп орындауымыз керек. Сонда ғана біз осы тәуелсіз мемлекетімізді сақтап қала аламыз. Осы себепті мынау үлкен мереке қарсаңында баршаңызға денсаулық тілеймін, отбасыларыңызға аманшылық тілеймін. Шара барысында қаланың әлеуметтік экономикалық дамуына үлес қосқан 50 ақтөбелікке шаһар басшысы мерекелік медаль табыс етті. Аман болыңыздар. Сонымен қатар бақытты отбасы және нұрлы жер бағдарламасы бойынша 10 ақтөбелікке пәтер кілті табысталды. Қуаныш иелерінің бірі Күсімовтер отбасы. Олар 15 жыл бойы жалдамалы үйде тұрған, бүгін 3 бөлмелі пәтерге ие болды. Банк маған 5% бет, өзім 5%-мен төледім. 17 жылға, 17-ші төртінші микрорайон, 17-ші томнан үй алып отырмын. Өте қуаныштымын. Енді мені қуаныштымын, бақытты отбасымен ұялып атырмын, өте ризамын, жестілердің астықтарына әкімдеріме өте қуаныштымын. Ақтөбе қаласының тағы бір тұрғыны Самал Жекеевада қоныс тойын атап өтуге дайындық үстінде. 27 жастағы жас маман мектепте шет тілі пәнінен сабақ береді. 2017 жылы тұрғын үй құрылыс жинақ банкінен депозит ашып, бір бөлмелі пәтерге қол жеткізді. Баспана құны 5 миллион теңге, несие 11 жылға рәсімделді. Бұның ішіне мен өзбек ақша салып тұрып, қазіргі таңда 535 мың теңге жинадым. Енді менің күнімді, жылымды, уақытымды келіп тұрғандықтан жылстрой программасы бойынша 10% беріп жатқан көргенімді документтерін тапсырып, сосын соған жолықтым. Жыл басынан бері тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің облыстық филиалы арқылы 4000 ақтөбелік баспаналы болды. Оның 1000-ға жуығы нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасының игілігін көрді. Алия Оразай, Азамат Сауқанов, Ақтөбе телеарнасы.